Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге Қазақ баласы. Достар, мен сендерге бүгін, сіздерге, яғни бүгін мен сіздерге қалай тез өте көп ящик жинауға болады, соны айтатын боламын. Достар, ол үшін сіздер так, достар, сіздер ол үшін міне мынау бесінші событияны өте көп ойнауларыңыз керек. Бұл жерде большая игра, бой с боссом, робурка, сондай түрлері бар, соны өте көп ойнауыңыз керек. Және сіздер бірден, достар, қазір көрсетемін. Яғни, достар, бірден сіздер көп ящик алғыларыңыз келсе, мысалы, бірден төртеу, бесеу алғыларыңыз келсе, онда міне играттың үстіне награда деген бар, соны былай өзгертесіздер. Мысалы, 20 награда, значит, сіздерге бұл жерде 400 жетон береді, қателеспесем, және сіздерге 20 билеттеріңіз кететін болады, достар. Міне 15, осылай, осылай, достар. Ондай болса, біз қазір 20 наградаға ойнап көрейік, достар. Сол кезде, яғни мен егер біз ұтсақ, ұтқан жағдайда, достар, бізге 400 не беретін болады, жетон. Және ол 400 жетонға бізде бірден, достар, бірден 4 ящик дайын болатын болады, 4 ящик. Қателеспесем, достар, қазір онда ойнап тастайық. Бізге негізі танктар көп керек. Бұны ойнағанда танктармен ойнаған дұрыс, достар. Яғни тяжелый боецтермен, громилалар, мысалы, Роза, Эль Примо, Фрэнк и Фрэнк, потом, достар. Так, кім бар еді? А, Дэрил, Дэрил, достар, Дэрил. Осылармен ойнау керек, достар. Қайтып айтайын. Роза, Эль Примо, Фрэнк және Дэрил, достар. Міне осылар танкқа жатады, яғни жандар көп, оның үстіне уронды да жандарын жақсы жейді бұлар. Өздеріңіз білетіндей, қазір қара, 36 секундта оның жаны уже 52, достар. Біздің өзіміз, сіз көрдіңіз, құртуымыз керек, но қашып кетпей жатып шетіне осылып қалатын болды. Ё-моё. Ё, Джин не істедің? Джин, Джин. Короче, 34, 33% ғана қалды, достар. Тез тез өлтіріп тастау керек. Сол кезде бізге, достар, ерте өлтірсек, ертерек бізге не беретін болады, достар? Аты не еді? Жетон, жетон, достар, жетон, жетон. Ұрамыз, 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 ұрамыз. И Джин қойса онда енді. На, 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 на. 8, 8%, 8%, достар. Тез, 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 тез құрту керек мынаның көзін. Меніңше, бізге көп жетон беретін сияқты, достар. Мен бір рет 20 билетке ойнағанмын, достар. Ол 20 билетке ойнағанда, достар, маған 400 берген. А, достар, ұттық, достар. Мінекей, 1 минут 29 секунд бізге қанша береді екен, достар? Және бізге 460, достар, 460. Мінекей, қараңыздар. Қараңыздар, бірде, қараңыздар, 19 подкаст. Көрдіңіздер ма, достар, осылай тез сундук жинауға болады. Егер сіздерге басқа түрлер, түрлі, кешіріңіздер, басқаша да тез сундуктар жинайтын болса, оны келесі бөлімде айтатын боламын, достар. Мен кішкене сөзден қателесіп жатырмын. Яғни ящик жинау керек болса, сіздер барынша осыны, яғни барынша осы событияны көп ойнауларыңыз керек, достар. Осы событияны көп ойнағанда сіздерде тез, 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 тез жиналатын болады, достар. Потом сіздерге, яғни мега ящик керек болса, достар, мега ящик керек болатын болса, онда сіздерге, яғни бұл бұны ойнамайсыздар. Бұда вообще сіздерге ешқандай куб бермейді, бұда тек қана жетон, потом уровень көбейтеді, достар. Мысалы, менің уровень жаңа ғана 57-ге көтерілген сияқты еді, достар, че то уже мынанша болып қалыпты. Ондай болса, енді біз 20-ға емес, достар, 10-ға ойнайық, достар, өйткені менде билет уже аз. 10-ға ойнайық, сонымен видеоны аяқтайық, достар. Тағы да тез өлтіруге тырысу керек. Қайталап айтамын, тек қана бұда танктармен ойнау керек. Танк дегенде, яғни тяжелый боецтер. Е мое, мен боспын. Мен бос болған негізі ұнатпаймын вообще, достар. Бос болғанды ұнатпаймын, өйткені мен вообще бос болғанда жек көремін, достар. На, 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 на. Білемін, бос қашып жүреді, мен бірақ өлсе берген жақсы көремін, достар. На, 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 қараңыздар, бля, достар, ойнамаймын бос болсам вообще. Қашамыз, қашамыз, достар. Маған енді 2 минут 10 секунд шыдау керек, достар. 2 минут 10 секунд. 2 минут 10 секунд. Да, мына жақта бәрі ататындар екен да, достар, просто. Ол жақтан атады, а мен оларды ұра алмаймын вообще. Да, достар, аузынан шығып кете қалды, шығып кете жаздады. Биби. На, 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 еще. 1 минут шыдадық. Әлі қайда, достар? 1 минут бар. Аха. На, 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 на. Қашамыз, қашамыз. Ау, сет болып тұрған сияқты. Сет болып тұрса, маған да жақсы емес пе? Ё-моё, қашамыз, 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 достар. Мен уже өлейін деп жатырмын ғой, қараңыздар, жизнь, қараңыздар. Заебал. Ай, аузынан шығып кетті, достар, кешіріңіздер. Ё-моё, достар, мен өлемін. Шыдау керек, шыдау керек, шыдау керек, шыдау керек, шыдау керек, шыдау керек. Не де болса, ё-моё, 2 секунд. Ё, ұтылдық, достар, ё. А 8 секунд шыдау керек, достар, бізге қанша береді? 200, 200, достар. Әдемі 200. Негізінде, достар, бізге 200 емес, ұтқанда, по-моему, қателеспесем, достар, кемінде 300-дей беретін еді. Мен қазақташа шақырып жатыр. Кемінде 300-дей беретін еді, достар. Егер ұтқанда, достар, по-моему, сондай береді, менің ойымша. Шақырмады. Ондай болса, сау саламатта болыңыздар, достар. Сіздермен бірге болған қазақ баласы. Достар, өтініш, арнаға жазылып, лайк басып кетіңіз, достар. Сіздерге түрлі түрлі видеолар шығаратын боламын. Сау сау, достар, короче.